біздің жақсы, жомарт, мейірімді жігіт Нұрдәулетке, Нұрдәулеттің жақындарына, отбасына қайғыра көңіл айтамыз. Өйткені жұмадан сенбіге қараған түнде Нұрдәулеттің ботагөзі, қарлығаштай қарындасы дүниеден өткен еді. Жол апатынан, естеріңізде болса, осы сәтте, осы студияда барлығымыз бірге дұғада болған едік. Жазылып кететін шығар, оңалып кететін шығар деген оймен. Алайда ең өкініштісі, жағдайы нашарлап, сенбі күні көз жұмған еді. Нұрдәулеттің дәл қазіргі қабырғасы қайысқан сәтте қатысушылар да демалыс күндерінде барлығы барып қайтқан еді, көңіл білдіріп қайтқан еді. Біз де Нұрдәулетке тек қана сабыр сөздерін айта аламыз, басқа қолдан келер еш нәрсе шара жоқ. Сондықтан Нұрдәулет, сіз жалғыз емессіз. Басыңызға осындай қиын күндер туғанда қашанда біздің барымызды ескеріп біліп жүрсеңіз дейміз. Сізді қашанда қолдауға бармыз. Тек қана өзіңізге, отбасыңызға Алла сабыр берсін. Марқұм ботагөздің иманы саламат, жатқан жері жәннаттан болсын дегіміз келеді. Және сен бүгіндері, жұма күні эфирден Шерхан сұранып кеткен еді. Шерханның өзіне де айтқан едім, бір Алланың бір сездіргені ме, сол сәтте бірден жолдан келген сәтте, бірнеше сағаттардан кейін Нұрдәулеттің қарындасы көз жұмып кетті.